Абай облысында да мемлекет қолдауымен шағын және орта бизнес дамып келеді. Өткен жылы 340 жоба қаржыландырылған. Тың бизнес идея ұсынып, қайтарымсыз грант иеленгендер де көбейді. Әсіресе ауылды жерде түрлі кәсіп ашып, өз ісін дөңгелетіп отырғандардың қатары артқан. Қалбата ауылының тұрғыны Думан Бейсенбек кәсібін аяқ киім жөндейтін шағын шеберханадан бастаған. Өткен жылы мемлекеттен 5 миллион теңге қайтарымсыз грант алып, өндіріске бет бұрды. Қазір отандық шикізатты пайдаланып, таза былғардан аяқ киімнің түр-түрін дайындайды. Сапалы өніміне сұраныс жоғары. Бірнеше ауылдасын жұмыспен қамтып отыр. Қытайдың аяқ киімдеріне қарағанда біздің өзіміздің қолдан тіккен аяқ киімдер жылы болады. Қазір 10 түрі бар менде қолымда. Ары қарай тағы көбейтем деген ойда бар. 10 чакты кісі алып, үлкенірек бір шеберхана ашсам деп ойымда бар. Ржарлық Қанат Иманбай болса, 1,5 жылдан бері құс шаруашылығымен шұғылданады. Ет бағытындағы тауықтарды инкубатордан шығарып, өсіріп, саудалап отырып, кәсіпкерлікті қолдауға арналған мемлекеттік бағдарлама арқылы 1,5 миллион теңге көлемінде қаржы алған. Аз ғана қаражатты мақсатты жұмсап, мол табысқа кенелдім дейді. Сұраныс көп болғандықтан өнім көлемін арттырмақ. Ай сайын тұтынушылардың көлемі 200-250 бас. Ал қалғаны бізге қалаға өтіп жатыр. Қазіргі уақытта біз 100 бас қалаға жіберіп жатырмыз, бірақ алдағы уақытта қалаға 400-500 бас жіберуге жоспарлап отыр. Мамандарда өңірде орта және шағын кәсіпкерлік қарқынды дамып келе жатқандығын айтады. Бұл салада 105 мыңға жуық адам еңбек етеді. Өткен жылы аймақта 300-ден астам жобаға 24 миллиард теңге субсидия бөлінген. Өткен жылы қайтарымсыз грантқа 100 миллион теңге бөлінді. Облыстағы 22 кәсіпкер мемлекеттің қолдауына ие болды. Гранттар негізінен инновациялық идеяларды жүзеге асыру үшін беріледі. Түрлі тың жобаларды ұсынған кәсіпкерлердің саны артқан сайын оларға берілетін қайтарымсыз гранттың да көлемі ұлғайып келеді. Биыл бұл мақсатқа 130 миллион теңге бөлінбек. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.